Ақмола облысының Целиноград, Астрахан, Атбасар аудандарын биылда су басу қаупі бар. Нұра өзенінен тағы да қатер төніп тұр. Синоптиктер күн күрт жылынса, сел басталуы әбден мүмкін екендігін айтады. Ал төтенше жағдай мамандары табиғи апатқа қарсы тұруға қауқар жетеді дейді. Апаттың алдын алуға 300-ге жуық арнайы құрам мен техника жұмылған. Алдымен су басқан елді мекеннің тұрғындары түгел көшірілді. Қыратта шатырлар тігіліп, зардап шеккендерге алғашқы көмек көрсетілді. Мұның бәрі жоспарлы түрдегі дайындық. Ал шындап келгенде тасқын су биыл айналып өтеді деп сенімен айтуға болмайды. Төтенше жағдайлар комитет төрағасының өзі бұл тұрғыда сенімен жауап қата алмады. Мы паводок предотвратить не сможем, но табиғи апатты болдырмаймыз деп кепілдік бере алмаймыз. Мойындаймыз, биыл өткен жылдардағыдан да бетер су тасқыны болуы әбден мүмкін. Дегенмен қауіптің алдын алудамыз. Атқарылар жұмыстың жоспары бекіді. Қазіргі кезде су басуы ықтимал деген елді мекен тұрғындарына ескертулер айтылып, жаппай қар шығарылып, арықтар тазалануда.